Таңырлы болсын ардақты көрермен, біз бағдарламамыз жалғастырамыз. Енді қызықты бір видеомен бөліскім келіп тұр. Балапан телеарнасына 10 жастағы жүргізушісі Кәусар Ғалымжанқызы Ұлыбританиядағы Димаш Құдайбергеновтің жанкүйерлеріне қазақ тілін үйретіп жүр. Әлеуметтік желіде лезде тарап кеткен осы видеоны тағы бір мәрте көріп алсақ. Қандай тамаша, жүрегім ерекше бір әсерге бөленіп кетті. Қазақтың ұлттық киімін киіп, қазақтың әндері арқылы осылай ересек ағылшындарға кішкентай ғана біздің Кәусарымыз қазақ тілін үйретіп жүр. Дәл қазір осы кішкентай әріптесімізбен біз онлайн сұхбаттасамыз. Ұлыбританиялықтарға қазақша үйреткен Кәусар Ғалымжанқызы және әкесі Ғалымжан Қараманұлы байланыста күтіп тұр. Қайырлы таң, амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Елден сәлем. Елден сәлем. Қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Қазір сіздерде түн шығар. Ғалымжан Мырза, Кәусар. Сәлем, Қазақстан. Менің есімім Кәусар Ғалымжанқызы. Мен 10 жастамын. Менің көңіл-күйім жақсы. Бұл менің әкем, Ғалымжан Қараманұлы. Қайырлы таң, Қазақстан. Қазақ елі. Көңіл-күйіміз өте жақсы. Қазір Лондонда түнгі уақыт. Өйткені Лондон астана уақытынан 6 сағат артта. Кәусар таңертең сабаққа баратынына қарамастан, түнгі ұйқысын қиып, көрермендермен, сіздермен кездесу үшін, сұхбаттасу үшін қазір тікелей байланысқа шығып отыр. Ғалымжан Мырза, бұл идея қазақ тілін үйрету қайдан шықты? Жалпы біз Лондонда Мисс Кәусар хабарын дайындаймыз. Ол Балапан телеарнасынан шығады. 2 маусымы эфирге шықты. Құдай қаласа 3-ші маусымын әзірлеп жатырмыз. Ол жерде Кәусар қызымыз қазақ балаларын ағылшын тіліне үйретеді. Соны көрген Димаш Құдайберген Ұлыбритания және дүниежүзі фан-клубының мүшелері сонда бізге сұрау тастады. Бізге Кәусар қызымыз ағылшын тілін қазақ тілін үйретсе қалай болады деді. Біз өте қуандық. Өйткені біздің ана тілімізді осы жергілікті халық меңгергісі келіп жатыр. Сондықтан біз келісіп осы ол жерде тек ағылшындар ғана емес, басқа да ұлт өкілдері бар. Ішінде португалдар бар, Уэльс, Пакистан, еврейлер бар. Солардың барлығы осы қазақ тіліне деген қызығушылығы артуда. Кәусардың өзінен сұрайықшы, енді тіл үйренуге деген құлшынысы қалай екен жергілікті халықтың? Кәусар? Қызығушылығы жақсы. Мен оларға сәлем. Қалайсыз? Менің сүйікті әншім Димаш. Сау болыңыз. Сөздер үйреттім. Одан бөлек? Одан бөлек әндер айтты. Арнау, бастау. Ал сабақ жоспарына қалай дайындаласыздар? Менің әкем көмектеседі. Мен бұған дейін Мисс Кәусар хабарының сценарийін жаздым. Жалпы Англияда академиялық ағылшын тілін үйренгенмін. Сондықтан осы сценарий жазу маған қиынға соққан жоқ. Содан кейін қазақ тілі енді өзімнің ана тілім болғандықтан осы сабақтың енді ондай күрделі емес,
енді үйреніп келе жатқан ағылшындарға бұл бағдарлама өте ыңғайлы. Сондықтан өзім айналыстым, өзім жаздым. Еліміз естуімізше, Димаштың әндерінен кейін олардың үйренуге, тіл үйренуге деген несі ашылыпты, иә? Ынтасы. Иә, шетелдіктер өте құлшына тыңдайды Димаштың әндерін, олар оның әндерін YouTube-тан тауып алған. Бірақ мағынасын бұрын түсінбеген. Біздің сабақтарымыздың, Кәусардың сабақтарының арқасында жақсылап түсініп, оны ұғып, ерекше сезімдер одан сайын күшейе түсуде. Барлық әндерді олар тіпті жоғары нотада шырқалатын әндерді орындап бізді таң қалдырды сол кездесуде. Және алдағы уақытта да жаңа әндерін асыға күтетіндерін айтты. Махаббат бер маған ән барлығы хормен орындаған кезде біз ерекше тәнті болдық. Олар аспанға қолдарын көтеріп, кәдімгідей экранда караоке форматында өтті. Экранға латын әріптерімен жазылды сөздері әннің мәтіні. Соған қосылып барлығы шырқаған кезде біз шынымен де өте риза болдық. Олай болса Димаштың әнін айтатын, жатқа айтатын, шырқайтын ағылшындар бар шығар. Қазақстанға келгісі келе ме? Саяхаттап? Иә, өте көп жатқа біледі. Оның бүкіл өмірбаянын жатқа біледі. Жалпы қазақ тіліне деген, Қазақстанға деген махаббатын Димаш оятқан. Арасында саяхаттаған шетелдіктер бар. Қазақстанға келіп, Димаштың жеке концертіне қатысқан шетелдіктер бар. Бүкіл әлем бойынша қыдырып, соның ізінен осы концерттерін көріп жүрген ағылшындар өте көп. Тіпті өзіне қамзол үстіне сатып алған, құлағына сырға, күміс сырға біздің ою, әшекей бұйым ою өрнегі бар. Алқасы бар, соның барлығы біздің өнерімізге, мәдениетімізге деген ерекше ынтызарлығын байқатады. Біз соған өте қатты қуанамыз. Кәусар, өзің болашақта кім болсам деп армандайсың? Тележүргізуші әлде аудармашы? Мен екеу болғым келмейді. Екеу де болғым келмейді? Иә. Мен өскенде актриса болғым келеді. Қандай, театрда ма әлде кинода ойнағың келе ма? Кинода ойнағым келеді. Қандай киноларды ойнағың келеді? Матильда. Матильда, ол Роял Дал. Роял Дал. Иә, соның атақты жазушы бар, ағылшын жазушысы, соның шығармасы. Сосын? Алис ин Уондерланд. Алиса таңғажайыптар елінде деген, иә? Сосын? Чарли энд Чоколет Фактори. Чарли және шоколад фабрикасы. Кім ойнағың келеді ол жақта? Верика. Ол жағымды кейіп кірме, жағымсыз ба? Жағымды. Өте жақсы. Сондықтан көрермендер Кәусарды құдай қаласа болашақта үлкен экраннан күтіңіздер. Ол мектепте драма үйірмесіне қатысады. Одан бөлек театрда да драма үйірмесі бар, соған барып жүр. Өзінің харизмасы бар. Енді көрермендердің айту бойынша ата-анаға барлығы әдемі талантты көрінеді кез келген ата-ана үшін өзінің баласы. Бірақ көрермендер осы Мисс Кәусар арқылы оны танып біліп, оған деген махаббаты оянып, осындай бір ерекше қыз бар екен деп қуанып күнде бізге жазып жатады әлеуметтік желілер арқылы. Сондықтан болашақта Кәусарды шетелдік фильмдерден күтесіздер құдай қаласа. Әумин, әумин, Кәусардың талабына нұр жаусын, арманына жетсін. Енді қанша тіл білесің, Кәусар? Мен қазақ, ағылшын, түркіш, түрік тілін, Russian, орыс тілін, Қытай, Қытай, French, және француз тілін. Кәусар осы Лондон қаласында мемлекеттік мектепте, бастауыш мектепте оқиды, 6-шы сыныпта оқиды. Бұл жақта мектепке 4 жастан бастап барады. Бізше Қазақстан бойынша ол 5-ші сынып болып есептеледі. Мектепте ағылшын тілінде оқиды. Бұл жақта Кәусарға қазақ тілді орта жоқ. Біз барлығы тек үйде ғана қазақша сөйлесеміз. Ал достары мектеп түгел ағылшын тілінде. Мектепте ағылшыннан бөлек француз және қытай тілдерін үйренеді. Түрік тілін кімнен үйрендің? Пападан, әкеңнен үйренді. Менен үйренді.
Және қытай тілінде мектепте үйретеді. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, баршаңызға алғыс сезімімізді білдіргіміз келеді. Біздің Кәусар қызымызға назар аударып, осы тікелей эфирге шақырғандарыңыз үшін мыңда бір алғыс. Қайырлы таң болсын. Құдай қаласа, Кәусар Қазақстанға жазғы каникулда барады. Сол кезде сіздермен жүзбе-жүз кездесудің сәті түссін. Сау болыңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін. Ой, көп-көп рахмет. Міндет түрде сіздерді Таңшолпанның студиясында қуана-қуана күтетін боламыз. Елге аман есен. Жетіңіздер енді түннің мезгіліне қарамастан, енді қазір Ұлыбританияда түн ғой, түн болса да бізбен байланысқа шығып жатқандарыңызға көп рахмет айтамыз. Қадірлі көрермен, бізге Ұлыбританиядан байланысқа шығып сұхбат берген Кәусар Ғалымжанқызы және Ғалымжан Қараманұлы. Міне осындай әке баласына тәрбие беріп, бірнеше тілді меңгертіп және бірнеше өнерді бойына жидырған осындай әкелеріміз жасасын, қазақтың болашағы бүлдіршіндеріміз аман болсын дейміз. Ал қазір әсем ән тыңдаймыз.